Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен болған Ангел. Короче, енді бүгінгі персонаждарды көрсетіп кетейін. Иә, бұндай мен бірінші рет көрсетіп тұрмын. Енді бүгінгі видеомыздың басты маньягы, ну, маньяк дегенде адам өлтіретін. Ал бүгінгі видеоның басты рөлде ойнайтын былай геройы ол. Ал біз фильмге кеттік. Мен үйге қарай бара тұрайыншы кішкене, өткен қиын мен дейтін. Ойнап ойнап тіпті шөлдеп, тамақ ішкім келіп кетті. Болды, мен кету керекпін. Ух ты, мына үйіне кетіп бара жатыр екен. Мә саған, түсіндің ба? Ұйықта, ё-моё. Че там, қалай екен? Так, саған салып тастадым, и сен сүйекке айналып кетесің. Өйткені мен сен сүйекке айналғанды қаладым. Сен вообще ешкім тауа алмай ақ қойсын дедім. Болды, сен енді осы жерде өл, денең жатады. Мен болсам, короче, давай, мен кеттім. Ей, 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 менің қолдарыма не болды? Менің қолдарыма? Ё-моё, не мынау, денем не кеткен? Иә, достар, осы жерден видео аяқталады. Не үшін видео енді кішкентай болды, сондықтан кешіріңіздер.